Ну а сейчас эфир продолжит официальный брифинг с площадки Центральной комиссии референдума. Напоминаю, мы работаем в прямом эфире. О предварительных итогах референдума расскажет председатель Центральной комиссии референдума Нурлан Абдиров. Құрметті қазақстандықтар, ағымдағы жылғы 6-шы маусымда таңғы 8-дегі жағдай бойынша еліміздің барлық өңірлеріндегі және шетелдегі барлық 10012 референдум учаскесінде дауыстарды санау аяқталды. Конституциялық түзетулер бойынша дауыс беру жалпы халықтық сипатқа болды. Республикалық референдум туралы конституциялық заңның 31-ші бабына сәйкес, егер дауыс беруге осындай құқығы бар азаматтардың жартысынан астамы қатысса, референдум өткізілді деп есептеледі. Республикалық референдумға шығарылған конституцияға өзгерістер мен толықтырулар, егер олар үшін облыстардың, республикалық маңызы бар қалалардың және Астананың кемінде 3/2-сінде дауыс беруге қатысқан азаматтардың жартысынан астамы дауыс берсе, қабылданды деп есептеледі. Кеше күні бойы өңірлерден алынған жедел деректер негізінде өзекті онлайн режимде орталық референдум комиссиясы қазақстандықтарды азаматтардың референдумға қатысуының ағымдағы бағасы туралы хабардар етті. 9 брифинг өткізілді. Барлық ақпарат мүмкіндігінше тез ұсынылды. Бүгін таңертең аумақтық комиссиялар дауыс беру нәтижелері туралы хаттамалардың электрондық көшірмелерін ұсынды. Республикалық референдумның алдын ала нәтижелерін жария етуге рұқсат етіңіздер. Оларды экранға шығаруды сұраймын. Сонымен референдумға қатысу құқығы бар Қазақстан Республикасы азаматтардың жалпы саны 11 734 642 адамды құрады. Дауыс беруге қатысқан азаматтардың саны 7 986 293 адамды, немесе референдумға қатысу құқығы бар азаматтар санының 68.6% құрады. Осылайша референдум өтті деп есептеуге болады. Референдумға қатысуға қойылған мәселенің оң шешімін жақтап дауыс берген азаматтардың саны еліміздің барлық өңірлерінде дауыс беруге қатысқандардың 77.18% құрайды. Ал бұл 6 163 863 адам. Бұл 17 өңірдің әр қайсысында абсолютті көпшілікті құрап отыр. Осылайша облыстардың, республикалық маңызы бар қалалардың, Астананың кемінде 3/2-сінде қолдау қажеттігі туралы конституциялық заңның талабы сақталды. Конституциялық түзетулерге қарсы дауыс берген азаматтардың саны дауыс беруге қатысқандардың 18.166% құрады, немесе 1 490 475 адам. Жауаптардың екі нұсқасы да таңдалған, яғни жарамды деп танылған, алайда дауыстары санау кезінде ескерілмейтін бюллетендер саны 1.58%, немесе 125 859 бюллетенді құрады. Қалған бюллетендер дауыс берушілердің ерік білдіруін анықтау мүмкін емес деп танылғандықтан олар жарамсыз деп танылды. Мұндай бюллетендер саны 2.58%, немесе 206 096 бюллетен болды. Референдумның алдын ала нәтижелері осындай. Аумақтық комиссиялар дауыстарды санағаннан кейін 2 күн ішінде хаттамалардың түп нұсқаларын әрбір өңір бойынша жеткізуге тиіс.
республикалық референдумның қорытындылары орталық референдум комиссиясының отырысында белгіленіп болады. Оны өткізу күнімен уақыты қосымша сіздерге хабарланады. Уважаемые казахстанцы, по состоянию на 8 часов утра 6 июня текущего года завершился подсчет голосов на всех 10012 участках референдума, расположенных во всех регионах страны и за рубежом. Голосование по конституционным поправкам носило всенародный характер. В соответствии со статьей 31 Конституционного закона о республиканском референдуме, если в голосовании приняли участие более половины граждан, имеющих такое право, референдум считается состоявшимся. Изменения и дополнения в Конституцию, вынесенные на республиканский референдум, считаются принятыми, если за них проголосовало более половины граждан, принявших участие в голосовании, не менее чем в 2/3 областей, городов республиканского значения и столицы. Вчера, в течение дня, в актуальном онлайн-режиме, на основании оперативных данных из регионов, Центральная комиссия референдума информировала казахстанцев о текущей оценке участия граждан в референдуме. Проведено 9 брифингов. Вся информация представлялась максимально быстро. Сегодня утром территориальными комиссиями представлены электронные копии протоколов о результатах голосования. Разрешите озвучить предварительные результаты республиканского референдума. Они выведены на экран. Итак, общее число граждан Республики Казахстан, имеющих право участвовать в референдуме, составило 11 734 642 человека. Число граждан, принявших участие в голосовании, составило 7 986 293 человека, или это 68,06% числа граждан, имеющих право участвовать в референдуме. Таким образом, референдум можно считать состоявшимся. Число граждан, проголосовавших за положительное решение вопроса, вынесенного на референдум, составило 77,18% от принявших участие в голосовании во всех регионах страны, а это 6 163 863 человека. Это составило абсолютное большинство в каждом из 17 регионов. Таким образом, требование конституционного закона о необходимости поддержки большинством граждан не менее чем в 2/3 областей, городов республиканского значения и столицы соблюдено. Число граждан, проголосовавших против конституционных поправок, составило 18,66% от принявших участие в голосовании, или 1 490 475 человек. Число бюллетеней, в которых были выбраны оба варианта ответа, то есть признанных действительными, однако не учитываемых по закону, при подсчете голосов составило 1,58% или 125 859 бюллетеней. Остальные бюллетени, а это бюллетени неустановленного образца, либо в которых невозможно определить волеизъявление голосовавших, признаны по закону недействительными. Число таких бюллетеней составило 2,58% или 206 096 бюллетеней. Такие предварительные результаты референдума. Территориальные комиссии в течение 2 дней после подсчета голосов по закону должны доставить оригиналы протоколов по каждому региону. Итоги республиканского референдума будут установлены на заседании Центральной комиссии референдума, дата и время проведения которого будут вам сообщены дополнительно. Благодарю всех за внимание. В прямом эфире вы смотрели брифинг, где были озвучены предварительные итоги референдума.